Көтеру сайысына байланысты біз ұпай санын айтсақ. 12 рет көтерді Шарияр және бір ұпай сізде. Еркеш, сіз қанша рет көтересіз? 25 рет көтердіңіз және де 2 ұпай сізде. Одан кейін Арон, сіз 30 рет көтердіңіз және 3 ұпай сізде. Бекзат 31 рет көтерді және де 4 ұпай сізде. Жақсы, жақсы. Одан кейін Алишер 43 көтерді. Алишер, жарайсыз. 5 ұпай өзіңізде. Айбек 44 рет көтерді. Жарайсыз. Және де 6 ұпай Айбекте. Және Сатдәулет 46 рет көтеріп, 7 ұпайды қаржыланды. Ал Тимур болса 60 рет көтеріп, 8 ұпайды алды. Жарайсыздар, жігіттер, ризамыз. Біз екі сайыстың ұпай санын қосып, содан тағы бір нәтиже шығарамыз. Ескерте өтейік. Жақсы ғой?